Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар мен азаматтық хал актілері тіркеу бөлімі атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алған отбасылардан қаражатты сот арқылы өндіріп алмақ ниетте. Қазіргі уақытта бюджетке ақшаны өз еркімен қайтарудан бас тартқан 5 алушыға қатысты сотқа талап арыз дайындалуда. Бұл туралы бүгін бөлім өкілдері өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен арнайы баспасөз мәслихатында айтылды. Бүгінде Семей қаласы бойынша атаулы әлеуметтік көмекті 3,5 мыңнан астам азамат алады. Бұған дейін хабарланғандай, әлеуметтік көмек көрсету тәртібіндегі соңғы өзгерістер ел бойынша бұрмалаушылыққа себеп болды. Бұл мәселе Семейді де айналып өтпеді. Мұнда заңсыз жәрдемақы алып келген 25 отбасы анықталды. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі жетекшісінің айтқанындай, олардың 12-сі атаулы әлеуметтік көмек алу құқын дәлелдеген. 4 алушы заңсыз жолмен алынған ақшаны толық көлемде қайтарған. Ал ол шамамен 1,5 миллион теңге. 2 адам кесте бойынша қайтаруда. Ал 5 азамат бюджеттік ақшаны қайтарудан бас тартқан. На сегодня мы подготовились иски. Бүгін біз сотқа талап арыз дайындадық. Ол бойынша олардан сот тәртібімен өндіріліп алынады. Егер сот оларды ақтайтын болса, онда ақша соларда қалады. Егер олар дәлелдей алмаса, онда ақшаны бюджетке қайтаруға міндетті болады. Бұл 1-90-ның қорытындысы бойынша. Қазір мониторингтік топ одан әрі жұмыс істеуде. Мүмкін әлі де анықталады. Бізге келіп құжаттарын ұсынған фактілер болды. Ал содан кейін комиссия шыққан кезде онда мүлде басқа жағдай болып шықты. Іс жүзінде олардың материал жағдай мүлден басқаша. Гараждарда машиналары, мүліктері бар. Мамандардың айтуынша, адамдар әлеуметтік төлем алу үшін өз табыстарын азайтып, түрлі қолықтарға барады. Осыған байланысты, қағаз жүзінде ажырасу саны күрт өскен. Сондықтан жаңа жылдан бастап, атаулы әлеуметтік көмекті есепте үлгісі қайта өзгереді. Енді барлық көп балалы отбасылар табыстарына қарамастан, балаларға жәрдемақы алатын болады. Бірақ тек белгіленген соманы ғана, яғни мемлекет бұрынғысынша, отбасына белгілі бір жағдайды ескер отырып, жағдайларын түзетуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар мамандардың айтуынша, халықтың масылдықтан арылуымен көп балалы отбасылардың мәртебесін көтеру жоспарлануда. Бір балаға 10-10,5 мың және одан да көп. Егер отбасында 4 бала болса, онда 42,500 теңге алады. Егер 5 бала, онда 53 мыңнан астам болады. Осылайша табыс көбейтіледі. Бұл табысқа тәуелді болмайды. Егер отбасы жәрдем мақал алса және кедейшілік шегінен төмен болса, онда бұл отбасына атаулы әлеуметтік көмек көрсетіледі. Егер отбасы құрамында еңбекке жарамды отбасы мүшелері болса, олар жұмыспен қамту шараларына қатысуға міндетті. Семей қаласында ағымдағы жылдың қаңтар-қазан айларында 5,5 мыңнан астам азаматқа жалпы сомасы 1 миллиард 689 мың теңгеге атаулы әлеуметтік көмек көрсетілген. Оның 4 миллионы заңсыз алынған. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей, телеарнасы.